Ассалаумағалейкум, қазақ! Біздің Бабур Шах. О! Сіз бұны жылан деп ойлап қалдыңыз ба? Жоқ, бұл шланга. Бері кел, бері кел, бері кел. Бұл Бабур Шах шлангілері, қара. 15 диаметр, 25 метр болады. Қазір бұны өзіміз складта қолданып көреміз. Ішіне жел ұрылған, міне. Вязано армированный дейді, мына армировкасы тоқылып жасалған, ішінде жіптері, қара, жақындатып көрсет. Вязано армированный технология антисгиб дейді. Соның арқасында бұл ары бері сүйреген кезде оралып қалмайды, бүктеліп қалмайды. Қазір соны қолданып көріп тексереміз. Клиенттер, қазір бұны Бабур Шах шлангымыз бухтасы, міне, жаңа бухта. 15 диаметр, 25 метр, соны өзіміз қолданып көреміз, тексеріп көрсетеміз. Адамдар айтып жатыр, мына ішінде жел ұрып қойған, если желіні шығарып жіберсең дейді, мынандай оралып қалады дейді. Соны көрсетші, оралып қалмайтын дейді да. Қазір соны көрсетеміз клиенттерге. Қараңыздар, қазір ашамыз бухтасыны. Бұл шлангының басқа шлангілерге қарағанда жақсы жері: ары бері сүйреп, су сеуіп жүре бересіз, ешқашан оралып қалмайды бұл. Міне, көрдіңіз бе? Қараңыздар, міне. Вязан армированный. Бүйтіп су сеуіп кеткен кезде бүйтіп кетті, айналып кете береді, міне, қараңыздар. Қазір ішінде желін шығарып, су сеуіп жатқан кезде қалай өзін көрсетеді, соны көрсетеміз. Кел, жақында, міне, қара. О! Міне, қараңыздар. Трехслойный, ішінде жіптері бар, трехслойный, толстостенный, вязаный армированный. Все, құрметті клиенттер, ішінде желін шығарып тастадық. Қараңыздар, міне. Ары бері сүйреген кезде, қара, мына былай келіп қысып қалады обычный шланг, мына айналып кетеді жылан сияқты, қара. Көп көрдің ба? Қара. Көрдіңдер ме, міне, оралып қалмайды бұл. Специально орайын деп әрекет жасаймыз қазір, міне, 3-4 рет бүйтіп қысып тастаймыз. Бірақ оралып қалмайды, қараңыздар. Айналып кетеді, көрдіңіз ба? Енді су қос, су қос, қазір су сеуіп жатқан кезде қандай кайф бұны қолдану, рахат көрсетеміз. Жібер суды. Қараңыздар, дворда жүріп, аулада жүріп, үйге су сеуіп жүрсеңіз, міне, бүйтіп оралып қалады обычный шлангілер. А мынаны әрекет жасаңыз, жасасаң да оралмайды. Қанша әрекет жасасаң да ора алмайсыз бұны. Рахат, қысылып қалмайды аналар сияқты. Міне. Қазір су шығады, көресіздер. О, міне. Былай су сеуіп жүре бересіздер, мысалға, қалаған жерлеріңізге апарып, бүйтіп, міне, бүйтіп келеді де, қараңыз, жылан сияқты айналып келеді, қараңыз. Обычный шланг осындай жерге келген кезде қысылып қалса, біз қысылмайды, қараңыздар. Хоп, жылан сияқты, көрдіңіз ба? Міне. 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 Хоп. Айналмайды, ешқашан қысылып қалмайды, айналып кете береді. Осылай рахаттанып қолданасыздар ғой. Қыс жазы бір қалыпта болады. Жазда да, қыста да былай жұмсақ болып тұрады осылай. Қараңыздар. Қыста суыққа сынып кетпейді, жазы ыстыққа еріп кетпейді. Құрметті клиенттер, біздің Бабур Шах сапалы заттарымызға заказ бергіңіз келсе, біздің байланыс телефон номеріміз +7 747 150 50 94. Қазақстанның барлық қалаларына розница болса, почтамен жібереміз, оптом болатын болса, грузоперевозкалармен салып жібереміз. Байланыс телефон номерімізге связьға шығыңыздар.